Төтеншеліктер дабыл қағуда. Суға шомылу маусымы басталмай тұрып, облыс аумағында 2 адам ажал құшты. Оқыс оқиғалардың алдын алу үшін тиісті сала мамандары қалың бұқара арасында үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуде. Келеңсіз жайттардың алдын алу және болдырмау мақсатында облыс көлемінде түрлі бағытта түсіндірме жұмыстары ұйымдастырылуда. Кезекті шараға номері 101-ші мектеп оқушылары үн қосты. Олар еріктілермен бірге орталық алаңда би билеп, белгіленбеген аймақта суға түспеуге шақырып жұртшылықтың назарын өздеріне аударды. Дегенмен, рұқсат етілмеген жерде шомыламын деушілердің қатары көбеймесе, азайған емес дейді мамандар. Айта кету керек, былтырғы жылдың өзінде Қызылорда облыс аумағында су айдындарында суға кеткендердің саны 50-ге жуықтаған. Олардың тең жартысы мектеп жасындағы балалар. Қызылорда облысы төтенше департаменттің азаматтық қорғаныс басқармасы және де жедел құтқару жасаған қызметкерлері күнделікті қала аумағында орналасқан мектептерде ашық есік күндерін өткізіп, балаларға жазғы суға шомылу маусымында қауіпсіздік ережелерін кеңінен түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Осы кезеңде азаматтардың суда қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында облыс аумағында орналасқан 101-ші мектеп лицейінің оқушыларымен флешмоб ұйымдастырылды. Флешмобтың мақсаты халық көп орналасқан жерлерде азаматтардың суда қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында үгіт-насихат материалдарын тарату. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, сіздерден сұрарымыз, суға шомылу рұқсат етілген жерлерде ғана шомылыңыздар. Облыс аумағында өзі 64 қауіпті участок тіркелген. Суға рұқсат етілмеген жерлерде шомылмаңыздар.